Әмин. Ассалаумағалейкум. Мынаны ше түсіретін бір кісілер болса, жақсы болар ма еді? Түсіресіз ба? Қазір 1 минут. Бұны аударайық. Түркістан, машалла, әдем болып жатыр. Прямо эфирде отырасыз. Комментарийін өшіресіз болады. Не қалады? Комментарийін басып қойсаңыз. Бисмилла. Мынаны киіп алу керек па? Бисмилла. Alhamdulillah. Вассалату вассаламу аля расулиллахи амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті бауырлар. Алла Тағала ниеттеріміздің баршасын қабыл етсін, дұғаларымызды қабыл етсін. Бүгін түндердің бір сұлтаны болған Қадыр түнін осындай мешітте, Алланың үйінде қарсы алуға келген жамағат екен. Бірнеше мәселелерге тоқталып кетейік. Сосын арада микрофон болса, бір микрофон жіберсеңіздер, бір-екі сауалдарға да Құда қаласа жауап берейік, иншалла. Қадыр кеші туралы, оның артықшылығы туралы айтылып жатқан шығар деп ойлаймын. Дегенменен айта кететін бірнеше нүктелер бар. Құрметті халайық. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде Қадыр түнін дәріптегені сонша арнайы бір бөлек сүре берді. Арнайы бөлек, яғни өзіне тән сүре берді. Соны ғалымдарымыз енді жасырынған сөз ғой енді ол. Өйткені Қадыр түні қай түн енді дегенге бір нақты жауап жоқ екен. Ғалымдарымызда пайғамбарымыздың хадистерін іздеп кетеді. Пайғамбарымыз соңғы 10 күндіктен ізде деген сөзді айтады, бірақ оны ғалымдар, әсіресе Ханафи мазхабының ғалымдары қабылдамайды. Екіншіден біреулері 27-сі дегендері болады екен, бірақ оған дәлел жоқ. Себебі 27-сі деп айтылған нақты хадис жоқ, бірақ 27-сіне барған есеп бар. Мысалы, есептердің біреуі Қадыр, Ләйләтул Қадыр деген сөз 9 әріп. Құран-ы Кәрімде Қадыр сүресінде Ләйләтул Қадыр деген сөз 3 рет келген. 9-ды 3-ке көбейтсеңіз 27 болады. Сөйтеді де, міне 27 болды. Қадыр күні 27-сі Алла Тағала 3 рет айтты, бұл ишара дейді. Бірақ нақты дәлел жоқ. Себебін айтайын. Себебі сахабалардан келеді. Пайғамбардың көзі тірісінде бір Қадыр түнін күттік дейді мешітте. Сол кезде Қадыр түні болғанын кейін білдік дейді. Себебі пайғамбардан сұраған ғой саллаллаху алейхи вассаламнан, Қадыр түнінің белгісі қандай деген кезінде өзі айтылған неше түрлі белгілер бар, бірақ көпшілігі сахих хабарлармен бізге жетпеді. Бізге жеткен хабарлар бойынша Қадыр түнінің ертеңіне күн күлше сияқты домалақ боп, шуақсыз боп шығады. Бірден шуақсыз боп шығады. Сол ғана белгі бар. Қалған айтылған белгілер нақты емес. Анау жаңбыр жауады, ағаштар иіліп тұрады, не дейді, кішкентай самал жел болады, ауа райы қарапайым боп, ондай емес. Оған дәлел жоқ. Ғалымдар сахабалардың сөздерін кетіріп айтады. Сахабалар ол түнді күтіп есептесе 21-не дұрыс келген сияқты. Соны бір-біріне айтады. Біз сол күні сәжде қылған кезінде соллайна аля тинин уәлма деп айтады. Яғни балшыққа сәжде қылдық деп айтады. Жаңбыр жауған екен, сөйтіп жер азда балшық болған, бірақ енді қатты алып кетпеген ғой, андай балшықтан соған сәжде қылдық дейді. Соның ертеңіне таң ешқандай шуақсыз болып күн шықты деп, сол күн болған екен ғой деп, келесі жылы 21-не күтсе, ондай болмай шығады. Бәлки 27-сіне болады, дәл сондай уақыт.
Содан сол сахаба айтады, бұл түн Рамазанның ішінде ауысып жүретін түн дейді. Қай түні келетінін белгісіз, ауысып жүреді. Себебі, өзіңіз ойлаңызшы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге барлық нәрсені жеткізді, дұрыс па? Барлық нәрсені, онда күмән болмауымыз керек. Бірақ қадір түнінің қай түн екенін есінен шығарып қойды. Неге? Ғалымдарымыз енді оны біріншіден оған Алланың хикметі бар дейді. Әлбетте Алла тағаланың оған хикметі бар. Екінші нәрсе, адамдар оны сол бір түні ғана құлшылық етіп, Рамазанның қалған түндері әшейін тастап қояды деген жалқаулыққа кетіп қалады дейді. Себебі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан хадис бар. Қияметте пенденің жанына ораза менен Құран келіп шапағатшы болады екен. Сөйтіп айтады дейді, Аллахым, мына кісінің күнәсін кешір. Неге дегенде айтады екен, мен бұл кісіні күндіз адал астан қақтым, ішкізбей қойдым, су да қатқызбай қойдым дейді екен. Сөйтсе Құран келіп айтады екен, Аллахым, мен де шапағатшы болайыншы деп. Неге десе, кешке жақын бұл тарапы намаздарға барып шаршады. Бұның ұйқысында қысқартып тастадым дейді. Ораза күндіз ол кісінің күшін алып тамақ ішкізбесе, тарапы намазы кешке жақын сізді шаршатып, түнгі 12-ге шейін тарапы оқытып, ұйқыңыздан қағады. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламда әйгілі хадис бар. Кім иман менен, сабырлық менен ораза тұтса, сиям және қиям дейді, және де тарапы намазын оқыса, ғуфира лаху ма тақаддама мин дамби. Ол кісінің бүкіл өткен, кеткен күнәсінің барлығын кешіреді. Алла тағала ол кісіні пәк қылып кешіреді. Құрметті бауырлар, қадір түні Рамазанның барлық түндері, оның тек қана тақ түндері дегенде жай сөз бар. Ол абзал дегені ғана. Ол жұп күні ұйықта деген сөз емес. Соңғы 10 күндік деген пайғамбарымыздан сөз бар. Бірақ ол қалған алғашқы 20 күн қалай болса солай өткіз деген сөз емес. Бәлки Алла тағала жасырды. Құранның ішінде өзінің бір есімін жасырған дейді. Сол есімі айтылса, Алла тағала сөзсіз қабыл етеді екен. Бірақ ол қай есім екенде ғалымдарда талас бар, бірақ мынау деген бір адамның сөзі жоқ. Біреулер айтады, Аллаху ла илаха илля хуал хайюл қайюм деген исм ағзам. Бұл осы сөз жасырынған сөз дейді. Біреулер анау сөз, біреулер мынау сөз, жоқ мынау аят деген не бір ғалымдардың сөзі бар. Бірақ бүкіл Құранның ішінде сол сөз нақты пайғамбарымыз айтқан емес. Ендеше не істейміз? Сол сөзді оқу үшін біз Құранның бәрін оқып шығамыз ғой. Бастан аяғына шейін, Фатихадан Насқа шейін бәрін оқып шығасыз. Ішінде қай сөзді оқып өткеніңізді білмейсіз, сол Алланың есімі. Сіздің дұғаңыз қабыл болады. Сол үшін Құран хатым қылғаннан кейін дұға жасағанда жақсы болады. Құранның бәрін оқыған одан да абзал болады. Дәл сол сияқты Алла тағала жұма күнінің ішінде 1 сағатты жасырды дейді. 1 сағат. Ғалымдар тағы таласады. Жұма намазынан алдыңғы уақыт, жұма намазының кезіндегі уақыт, таңғы уақыт, асырдан кейінгі уақыт, неше түрлі айтылған сөздер, бірақ дәлел жоқ тағы да. Пайғамбарымыздан сөз бар. Кімнің құлшылығы, дұғасы жұма күнінің ішінде 1 сағатқа дұрыс кеп қалса, 1 сағаттың ішіне дұрыс кеп қалса,
Алла тағала соны қабыл етеді. Тоқтаусыз қабыл етеді. Перде болмайды. Ешқандай перде болмайды. Бірақ қай күн, қай уақыт? Жұма күні, иә. Бірақ сағат қаншада, қай уақыт? Айтылмаған. Не істеу керек? Бейсенбінің асыр намазынан кейін, жұманың асыр намазының уақытына дейін құлшылықпен дұғада өткізу керек. Бір күн, бір суткада, бір тәулік. Қай уақытта Алланың нұры жауған сағаты келетінін біз білмейміз. Дәл сондай бір сағат, бір есім емес, Алла тағала бір түнді жасырған Рамазанның ішіне. Рамазанның ішіне жасырды. Сол түн Қадір түні. Ол түрлі сол Қадір түнінің абзалдығы туралы ғалымдардың сөздері өте көп қой. Бүкіл құлшылық ғибадатын қабыл болады. Бүкіл жасаған дұғаларының барлығы тоқтаусыз қабыл болады. Осыншалықты қасиетті күн. Тіпті Құранда 83 жылдан артық, яғни 1000 түннен артық деді. 1000 түн деп шығаратындығы сол жаңағы несінде келеді ғой, білесіздер. Бір адам сондай не дейді, батырлар жырында келген екен да, 1000 түн бойы қолына қылыш алып соғысқан екен бір батыр. Сондай дастан бар екен да, атақты батыр деген. Сұмдық 1000 түн қолынан қылышы түспей, аттан түспей соғысты деген сөз бар екен. Бірақ ол еш нәрсе емес, ол бірақ андай не ғой? Кішкентай қосып айтылған сөз ғой, халық аңызды білесіздер ғой, қалай айтатыны. Кішкентай жаңағы бір палуанды жеңіп қалса, айтады, анау палуан деген түйе сияқты еді, мынау кішкентай түйме сияқты еді, оны бір ұстап алып, ырғап құлатып алды сонда да деп келтіреді ғой сөз. Дәл сол сияқты 1000 деген жай ғана сөз еді, аңыз еді. Ал бірақ Алла тағала оны уәде беріп айтты. Егер сіздер сол бір түнді құлшылық ғибадатпен, жақсылықпен өткізетін болсаңдар, 1000 түн бойы ұйықтамай, су ішпей, нәр татпай, қимылдамай құлшылық еткеннің сауабын береді. 1000 түн. Бір адамның өмірі, қазіргі замандағы бір адамның өмірі 83-ке жеткен де бар, жетпеген де бар. Қадір кеші туралы айтылған қауесет сөздер бар. Біреуі Қыдыр баба келеді деген сөз бар. Ол түні Қыдыр баба келмейді. Ол түні Жәбірейіл періште түседі. Құранда да сөйтіп айтылған. Басқа періштелерменен бірге Жәбірейіл алейхиссалам жерге түсіп аралайды дейді. Тағы да бір сөз бар. Мәхди келеді деп жатыр дейді. Біреулер сөйтіп тарқатып жатыр дейді. Қадір түні Мәхди келеді екен. Соны айтып бересіз ба деп телефонына тиштік бермей жатқан бір халайық айтып. Құрметті бауырлар, ақыр заманға жақын уақытта, иә, Мәхди деген пайғамбардың ұрпағынан болған үлкен имам кісі, қолбасшы болып, ел басшы болып келеді ол. Ол келеді, хақ нәрсе. Бірақ ол Қадір түні келеді деген сөз жоқ. Ол кісі асыр намазының уақытында, сондай сөз бар, асыр намазының уақытында имам болып тағайындалады деген сөз бар. Бірақ қай уақытын, қай жерде екендігін айтады. Біреулер Меккеде деп айтады, біреулер Мединада деп айтады, біреулер туған жері сол жер деп айтады. Әр түрлі сөздер бар. Құрметті жақсылар, бір қарасаңыз жасырынған дүние бар, е? Сұрақ шығады ғой аяқ астынан. Алла тағала неге жасырады енді дейді ғой. Өйткені адам бар ғой, әшкере нәрсеге қатты қызыға қоймайды.
Байқайсыз ба? Бір нәрсе ашық болған сайын қызығады да, сол қашан соның құпиясы ашылады, болды, ол қызық болмай қалады. Оған бармай қоямыз. Ал шын мәнінде адамды Алла тағала солай жаратқанда, өзі танымайтын нәрсеге қызығатын, өзіне ерекше нәрсеге жүгіретін қылып қойған. Сол қасиетіне бола ма, Алла тағала көп нәрсені жасырды. Мысалы, бізге келген Алланың 99 есім сипаты бар, дұрыс па? Құран менен сүннетте келген. Бірақ Алланың 99 есім сипатымен бітпейді ғой ол, Алла тағала. Ол бізге айтқаны ғана, бізге білсін дегені ғана. Ендеше қалайық, осы жасырын болған нәрселердің ішінде Алланың басқа есімдері де жасырынған екен. Мысалы, сондай әйгілі дұға бар. Аллахым дейді. Дұғаның енді қазақша бір жалпы мағынасын айтып кетейінші. Мен сенен сұрайтыным, сенің көркем есімдеріңмен сұраймын, атаған есімдеріңмен, және жасырған есімдеріңмен, кейбір өзіңнің сүйген пенделеріңе ғана белгілі қылып айтқан есімдеріңмен. Байқайсыз ба? Кейбір есімдерді Алла тағала бір пендеге айтып болғанда, ол код сияқты ғой, сол ғана біледі. Басқа ешкім білмейді. А кейбір ғалымдар айтады, ол код сөз сол адам ғана айтса жүреді да, басқа адам оны біліп қойып айтса да ол жүрмейді. Ол пенде менен Раббысының арасындағы дүние дейді. Сол үшін болса керек, кейде сопылық әлемінде амалдарды үшке бөледі. Жалпы біздің жасап жатқан амалымыз үшке бөлінеді. Бірінші амал шариғат амалдары. Ол парыз, міндет амалдар. Ол біздің сыртымызды түзейді. Намаз, ораза, зекет, қажылық деген сияқты нәрсе. Екіншісі тариқат амалдар дейді. Ол пірдің өзінің мүридін тәрбиелеу үшін берген амалдары, тапсырмалар. Сен 1000 рет ла иляха иллаллахны айт, сен бейсенбі күні ораза тұт, сен бүйт, сен шыншыл бол, сен мынандай ки, мынандай киме, мынаны же, мынаны жеме, мына жерде айт, мына жерде айтпа деп тапсырмалар береді. Сол тапсырмалар тариқат амалдары, олар сіздің ішіңізді түзетеді дейді. Ішкі жан дүниені ашады дейді, жарқыратады. Ал енді оның үстінде хақиқат амалдары бар дейді, ол сіздің сыр амалдарыңыз. Сыр дегенде қандай екендігін түсінесіздер ма? Ол сіздің сырыңызды түзетеді деп айтады, хақиқат амалдары. Мағынасы, мысал айтайық, араларыңызда сауда қылатын адамдар бар ма? Қол көтерсінші, 5-6 болса да. Сауда қыласыздар. Расында да енді саудаға кейде саудаңыз жүріп кетеді, кейде жүрмей кетеді. Сол саудаға қалай келгенін де білмейсіз. Сосын қазіргі әлемде мынандай сөз, қазір енді бизнес тренинг деген мода болып жатыр ғой, енді жұрттың бәріне жаңағы ақша табудың жолдарын үйретіп жатыр. Бірақ қызық нәрсе бар осы жерде. Миллион тапқан миллионерді алып келіп отырғызып қойып, сен сон миллионды қалай таптың десе, мен сол миллионер болатынды білгенмін деп соқса, ол өтірік, ол су айту, таза су айту. Болашақты ешкім білмейді. Ешкім болашағын білмейді. Мен оған өзімнің еңбегіммен жеттім десе, бәрі еңбек етіп жатыр сөйтіп ше, негізі. Сол еңбектерім жанып Алланың құзырында реттеліп кетті, енді осылай боп қалды десе, мұнда шындық айтып жатыр. Алланың тағдыры ол. Бірақ осы тағдырдың ішінде бір нәрсе бар да, сол сен сауда қылсаң бір нәрсе жүреді да, оны бір нәрсенің король дейді. Мысалы айтайық, семент сатады, май сатады, шай сатады, нан сатады, бір нәрсеге мықты болып көтерілген. Сен соны қалай сатасың, қалай реттейсің десеше, оны түсіндіре алмайды ол. Тәртібін айтар, үйтем, оны бәрі жасап жүр. О, мен де жасап жатырмын дейсіз. Бірақ жүрмейді ғой десең, соны айта алмайды ол. Ол өйткені оның сол профессиональный сыры деп айтады. Сыр деген қалай? Ол айтқысы келмеген секрет емес ол. Ол жүрегімен түсінеді. Соны айт десең, тілі айта алмайтын нәрсе. Мысал айтайық. Өміріңізде енді намаз оқыдыңыздар ғой, дұға қылып жатсыз, қанша зікір айтып жатсыз. Бір рет болса да сол күйді кештіңіз деп ойлаймын. Бір рет болса да, кемінде
бір рахат күйге түскенсіз ба? Намазда, зікірде, Құранда, өзіңізді ұмытатындай дәрежеде, секундтар болса да. Сондай бір кез болды. Болады ғой, мысалы айтайық, кейде бір мықты имам намаз оқиды. Сол кезде или бір керемет уағыз естіп келесіз, бір ықыласпен келесіз, ана намаздың артынан тұрып қаласың. Ана намаз оқыған кезде енді сен басқа әлемге ұшасың ғой. Ана жерде жоқсың. Бір уақытта айналып келіп топ ете қаласың да, осы жерде пайда болдым дегендей сезім болады сондай. Ал енді сізге біреу сұрақ қойса, бір журналист жүгіріп келіп, көке, айта қойшы сол сезімің десе, не дейсіз? Қалай түсіндіресіз? Біріншіден, екіншіден деп айтасыз ба? Жоқ. Умраға барып келген, қажылыққа барып келген адамдар бар шығар, бар. Солардың ішінде сондай бір сол жердің рахатын, немесе сол жердің сағынышын сезесіздер ғой? Иә, сезесіздер. Ал енді соны тілімен айтшы десе, не дейсіз? Өзің барып көрмесең айтамайын дейсіз. Ол мен ішімде тұр дейсіз, мына жерде ол. Енді айтса енді десең, не айтамын дейсіз да? Жоқ, ол шықпайды ол іштен. Сыр деген сол болады. Сені менен Раббыңның арасындағы нәрсе. Оны сен түсінесің, бірақ оны тілмен айта алмайсың. Келмейді тіл. Оны түсіндіре алмайсың, жазып та. Сол үшін оны тек қана ишара береді деп айтады. Ишара беріледі деген. Жобасын келтіресің, жаңа деген менің айтқан сөздерім бәрі ишаралар. Намазда үйсіп ұшып барып келдің, умраға барсаң сағынасың, Қағбаны көрсең жылайсың. Бұның бәрі ишаралар әшейін. Бірақ о жердегі шынайы сезім, ол ондай ауызбен айтатын жай ғана сөз емес. Құрметті бауырлар, қадір түніндегі құлшылық ғибадат та дәл сондай керемет сезімдерменен бай болатын дүние. Құрметті жақсылар, сізбенен бізді Алла Тағала құлшылыққа жаратты. Сізбенен бізді Алла Тағала осы өмірге алып келгенде әрбір нәрсені бір хикметпен алып келді. Айта кететін бірнеше нүктелер бар. Мысалы айтайық, спортта қазір енді көпшілік мысалы енді ана ММА-ды модаға көріп жүр. Ой, кімсін ана пәленше, түгенше, Хабиб емес деп. Соларға имамдарымыз да кіріп кетіп қалған, ол кейбір имамдар да кірісіп кеткен, о тақиясын сәлдесін қойып тұрып, ор аттасына баттасы деп. Негізі жалғаспайды ғой енді ол кісі имамға, иә. Енді қызығын айтайыншы мен. Соларда, сол спортта, профессиональный спорт дейді ғой, сөйтіп үйретеді да, бірінші барлауға шығасың. Ең бірінші раундта құр барлауға шығасың. Күшің бәрін бермейсің. Одан кейін оның әлсіз тұсын біліп ағасын, сол әлсіз тұсын жаңағы шабуылдайсың. Одан кейін барып жаңағы ұзаққа шабу керек қой, былай айтқанда, түсінесіз ба? Жұрттың бәрі пәлен ақша беріп кірді, сен енді қойылым қойып беру керексің ғой, ойда қырда. Әңгіменің қысқасы. Сол үшін сен пәлен раунд бойы, мысалы ана бокстағыдай 15 раунд, 12 раунд бойы төбелесе беру керексің. Және де ең қызық жер, ең соңғы раундқа келгенде бүкіл күшін саласың. Ал енді қарапайым боксты да сондай. 3 минуттық бір раунд болса, сол 3 минутты бөледі. Сөйтіп та ең соңғы 30 секундта тренер айтады анаған. Соған дейін абайлайсың да, мен әй дейін ба, ой дейін ба бір белгі берем. Бүкіл барын саласында төмпештейсің ана дұшпаныңды дейді. Дұшпан сияқты көресің ананды. Сөйтіп үйретіп, сонда жеңесің дейді. Жарыста да сондай, ат жарыс. Адамдар айтады, бәйгеде бірінші кезде анау старт деген сызық бар ғой, содан бірінші шапқан адам озбайды, кешіріңіздер, бірінші шапқан адам озбайды. Бірінші шапқан адам ол сол жерде күші қалып кетеді. Егер ұзақ болса, ол кішкентай жер болса мақұл. Бір шапқан кезде байыппен шабасында, ақырында күшіңді сақтап отырасың. Ал енді мәреге жеттің, ау жақын қалды, ана көрінді деген кезде, ал ақынды қамшыла. Анау жануар барын салу керек. Міне сонда озасың. Онсыз саған бәйгедегі берілетін сыйлық жоқ. Құрметті бауырлар, Рамазанда сондай. Рамазан айы түрлі өтіп жатыр. Бірақ енді соңғы қамшылайтын уақыттар қалды.
Ең соңғы раундтың соңғы минуттары, секундтары қалды. 3-ақ күн, 4-ақ күн қалды алдымызда. Бітті одан кейін Рамазан. Не істеу керек? Өзімізді қамшылау керек. Өйткені ғалымдарда сөз бар екен. Алла тағала қабылдамайды, амалдың аяқ жағынан бастап қабылдайды екен. Сол үшін менің өмірім қандай болды деп уайымдамаңыз. Менің өлімім қандай болады деп уайымдаңыз. Қалай жан тапсырамын? Өліп жатқан кезде ла иляха иллаллах Мұхаммаду Расулуллах деген кәлиманы айтуға шамам келеді ма, келмейді ма? Оған шама келмейді, сонымен өмір сүру керек шығар. Өйткені бір дәрігер айтады, қандай ауыр жерлерде жүретін дәрігер жігіт айтады. Адам осы өмірде не қылса, өлімге келген кезінде адамның миы істемей қалады. Сол кезде аузына келген сөзін айтады, өмір дейгі. Дәл сонан операция жасағанда наркоздағы хирургтер де айтады, адамға наркоздан кейін шығып жатқан кезінде мына өмірде қалай өмір сүрді, ана ми өшіп қалады ғой наркозбенен. Осы өмірдегі нәрсесін айтады, сол кейбіреулердің наркозда жатқан кезіндегі ана видеосын көргім келмейді. Өйткені мына өмірдегі нәжістің бәрін сыртқа шығарып тастайды. Кейбіреулер сол жерде жатып Құран оқиды дейсіз. Дәл солай адам дүниеге өткенде ла иляха иллалла деп өту үшін ла иляха иллалламен өмір сүру керек. Соны тығып тастауымыз керек. Таң қалғанда да, басқа қалғанда да айта береді. Аузымызға жеңіл болады. Құрметті бауырлар, барлық іс аяғымен қабылданады. Барлық ең соңғы нәтижесіне қаралады. Біз не істейміз ғой? Адамдарға да сөйтеміз. Бір адамның сол үшін айтады ғой, мысалы, адамға жаспайсың дейді, жақсылық жасап жүріп, бір рет қателесіп қойсаң, сен жамансың дейді. Неге? Ең соңғысымен қабылдайды ғой адамдарда. Сен жүз рет жақсылық өтті, оны демейді. Бір рет қателесіп қойдың ба, пәленше жаман, кімсің көлеңке жаман, сен аты шығып деп болады. Баяғы одан бұрынғы жасаған жақсылықтың бәрін ұмытады дейді. Құдай сақтасын, Алла тағала өйтіп ұмытпайды. Бірақ өміріңіздің аяғы сіздің қалай өмір сүргеніңізбен бітіруді Алла тағала жақсы көреді. Бірақ бір нәрсе, егер сіз Рамазан айын көркемдікпен, Рамазан айын құлшылық ғибадатпен өткізуге шамаңыз жетпеді ма, аяғында сөйтіп өткізесіз деген сөз болғанменен, аяғына таяу қамшыласаңыз әлі де уақыт бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол үшін айтты, кімде-кім бір күн Алланың ырзалығы үшін деп ораза тұтатын болса, ол кісі дозақтан 70 жылдық жолда ұзақ болады. 70 жылдық жол жүретін жерден ұзақ болады. Ал ол дүниенің бір күні біздің 50.000 жылға тең келеді. Біздің бұл дүниенің 50.000 жылына тең келеді. 70 жылда айтыңыз, 365-тен көбейтіп. Соншалық бір күнгі ораза сізді дозақтан ұзақтастырады. Алдымызда бірнеше уақыттар бар. Одан бөлек сіздің оқылмаған, оқымай жатқан құрандарыңыз, айтпай жатқан зікірлеріңіз, қатсалмай жатқан тарапыларыңыз да әлі де кеш емес. Бірнеше күн қалды, бірақ Рамазанды ойменен, Рамазанды дұрыспенен бітіріңіз. Біліңіздер, құрметті жақсылар, халықта сөз бар ғой, Рамазан мені сағынама деген. Оған жауап та бар, Рамазан неге сағынбайды? Жыл сайын 11 күнге алға келіп отырады ғой. Дәл сол сияқты келесі Рамазанды сағынатындай болып құлшылық етіңіз. Сізге Рамазан айында беретін бірнеше кеңестерім бар. Біріншіден, бала шағаңызға Рамазан айын не екендігін кішкентай болса да үйретіп, соның қадіріне жететін қылдырыңыз. Ол сізден ертең дүниеден өткенде естелік болып қалады балаларыңызға. Ұлдарыңыз, қыздарыңыз айтып отырады. Менің әкем айтып отырады еді, Рамазан келгенде үй, Рамазан деген күшті ай, Рамазан деген рахат ай деп бала кезден сағынатын едік, әкем, көкем, апам сағынған үшін деп. Сондықтан айтатын құрметті бауырлар, Рамазан айы қуанышқа толы ай қылып жандарыңызды өткізіңіз. Өзіңіз де сол рахатты сезіне біліңіз.
мына заманның психологиясында сондай бір әсем сөз бар. Бақыт адамның сыртында емес, бақыт бір заттарда емес. Иә, осы дінге дұрыс келетін жағын айтып жатырмын мен әдейі. Бақытты сіз өзге адамнан іздемеңіз. Сізге күйеуіңіз бақытты болу міндет емес. Сізді әйеліңіз бақытты қылу міндет емес. Сізді әкеңіз, анаңыз бақытты қылу міндет емес. Ешкімнің мойнында ондай міндет жоқ. Шариғатымызда не міндет? Шариғатымызда Алланың бұйрығын көрсетіп беру, дінді көрсетіп, сізге адал аспау, адал шынтау берсе болды, басқа еш нәрсе міндет емес. Не нәрсе міндет? Сол міндетті орындауды бәрі шамасы жеткенше. Ал бақытты болу ол сіздің ішіңіздегі жан дүние. Сіз өзіңіздің ішіңізде шешесіз оны. Құран-ы Кәрімде сол үшін айтады, Алла тағала сіздің қалыңызды өзіңіз өзгертіп қоймайды. Сіз өзіңіз қалай сезінесіз, солай болады. Мысалы айтайыншы, күн қазір сәлден кейін күн шығады. Егер мешітке шынымен беріліп құлшылық етіп отырғанда, сол сезім болады. Қазір көрсеңіздер болады. Қайтып жатқан кезінде күн шыққанда жүріп отырсаңыз, шамалы етпейді. Ұйықтамай. Пайғамбардан кейін айтып жатырмын. Күнді шығарып жатқан кезінде далаға шығып қараңызшы күннің шыққанын. Қандай таңның бозарып сұлулығын көресіз. Әлем сондай тіршілікке бейімделіп, күн жарқырап, нұрын шашқан кезде бүкіл қыбыр-жыбырлар жерге шығып, құстар ұясан тіршілікке, жан-жануарлар мөңіреп, ақырып, бір-бірін іздеп, тіршілікке бейімделген кезде таңның атқан рауанның сондай бір жарқыраған шуағын көрген кезде не деген рахат сезінбейсіз. Бұл әлемдегі жаңбырдың жауғаны да қандай сұлу, қардың жауғаны да қандай сұлу. Қардың әрбір түйіршігі бір-біріне ұқсамайтынын білесіз ба? Ең қызық жері сол қарды да жаңбырды да әрқайсысын періште алып келеді дейді. Одан да қызық біздің ұстаздарымыздың біреуі айтады. Және де оның алып келіп түсетін жеріне шейін Алла тағала айтып қояды. Сол бір тамшы су мына жердің мына бір бұрышына мына бір миллиметр жерге түседі деген белгіменен ғана түседі. Одан қате кетпейді. Және де екінші тамшы дәл соның үстін қайталамайды, оның тағдырын қайталамайды. Бір-біріне ұқсамайды. Жаңбыр да, қар да. Адамның өмірі де сондай. Құрметті бауырлар, біз бір-бірімізге жақсылығымызды алу жақсылық, бірақ бір-біріміздің тонымызды киіп алу міндет емес. Бір-бірімізді, тағдырымызды жәрдем беруге болады, бірақ тағдырымызды көтеріп, соған жауап беру міндет емес. Айтқым келген тағдыр жазылатын түн. Сіздің бір жылдық рызық несібеңіз, бақытты бақытсыздығыңыз, құлшылық ғибадатыңыз, барлығы Аллаға белгілі. Соның барлығын Алла тағала әшкере қылатын түн. Осы түні сіздің құлшылық ғибадатыңызға қарай алдыңыздағы барлық қателіктеріңізді өшіріп, алдыңыздағы несібеңізді молайтатын шешуші түн. Осыншалықты шешуші уақытта тұра біліп, құлшылық ғибадатсыз Аллаға деген ықылассыз өткізу шынымен-ақ адам өзінің қадірін, өзінің өміріне деген немқұрайдылығы ғана қадірін білмейді. Құрметті жақсылар, бір айта кететін мәселе, содан кейін бір 3-4 сұраққа сіздерге орын берейін. Сұрақтарыңыз дайындаңыздар. Бір айта кететін мәселе. Сізбенен біз мынау асыл дінімізді, ислам діні, біреу үшін ұстауымыз, немесе бір қандай да біреуге бір нәрсені дәлелдеу үшін ұстауымыз сауаптан айыры. Және ол қате болады. Дінді ұстану адам рухымен, жүрегімен болады. Ішіндегі байлық, құндылық ретінде ұсталынады. Ендеше жүрегіңіздегі дінді қалай әдемі ұстасаңыз, бір-бірімізге деген махаббатты да сондай кешірімді болып, кең бола білуіміз керек. Мынау мешітке келген адамдар намаздары мүмкін енді бастап жатқан шығар. Біреу ерте, біреу кеш шығар. Біреу дұрыс емес оқып жатқан шығар.
біреу келіне қарай кедей шығар, біреу бай шығар, біреу жасы үлкен шығар, біреу кішкентай шығар, бірақ Алла Тағала сол әрбір пендесін Аллахым десе естиді. Және де білмейсіз, сол мүмкін жаныңызда отырған адам Алланың сүйген құлы шығар. Қолын жайса Алла Тағала сөзін тоқтамай қабыл қылатын адам шығар. Қайдан білесіз? Сол жаныңызда отырған адам. Ендеше біліңіз, осындай көпшілікке келген уақытта да, сыртта жүрген уақытта да, иісі мұсылман халыққа мейірім жасау, ынтымақты болу, кешірімді болу, бұл біздің Алланың алдындағы міндетіміз. Ол міндет деп неге айтамын? Бірліксіз тірлігіміз жоқ, ертеңіміз жоқ. Біз егер бөлінсек, бөлінетіміз көп. Бірақ бөлінуден бұрын бөлінгеннен пайда болмайды. Біз біріксек, сонда өркендейміз, өсеміз, өнеміз. Менің бір мақтанатыным, осы мешітте отырып, жыл сайын мешіттерге қанша келіп қараймыз. Енді мешіттерге араласып жүргеніне 30 жылдай болып қапты. Үстіне шығып кетті 30 жыл. Содан бері мешітке мен ең көп жастарды көремін біздің қазақ елінде. Құдайға мың тәуба, миллион мақтаулар болсын, шексіз мақтаулар болсын. Бұл біздің болашағымызды көрсетеді. Бұл біздің жастарымыз руханиятқа деген ықыласын көрсетеді. Бірақ ескерту, құрметті бауырлар, дін ұстағанда кең болыңыз. Жүрегіңіз ашып, жұрттың бәріне кешірімді болыңыз. Барлық адам қателесуші, бірақ оның ішіндегі ең Аллаға сүйіктісі кім? Қатесін түзетіп, Құдайдан кешірім сұраушысы. Және де тағы да әсем сөз бар ғалымдарда. Барлық адам күнә жасайды дейді. Үлкені де, кішкентайы да, ғалымы да, ғалым емес, наданы да, бәрі жасайды күнәні. Бірақ Алланың ішінде ең сүйіктісі ғалымдар айтады. Күнәнен кейін кешірімді іздеген адам. Яғни күнә жасап қойды, бірақ соны түзетуін іздеген адам ең абзалы сол. Сондықтан өзімізді ары қарай дамытуға, өзімізді алға қарай жылжытуға, барынша қатемізді түзетіп, бүгінгіден гөрі ертеңіміз абзал болуға әрекет жасасақ, өзімізбен өзіміз жарыссақ, өзімізден абзал болуды абзал көрсек, онда біз бақытымызды табамыз. Тыңдаңыздар, рахмет. Сауал жауап қылайыншы. Сауал, бір адам сауал қойса болып, ары қарай жалғасып кетеді. Не дедіңіз бе? Айта ғой, балам. Ана, ораза ұстағаныңызды байқамай бір нәрсе жеп қойсаңыз, оразам қабыл болмай қала ма? Жақсы. Тағы да сауал қойыңыздар. Айтыңыз. Жай сияқты айтыңызшы. Жақсы, рахмет. Құрметті бауырлар, оразаның не істесе ораза бұзылады, бұзылмайтын имамдарымыз көп айтып берді, интернеттен іздеңіздер. Көп парақшаларда да бәрі жазылған, ораза не бұзады, не бұзбайды. Намаз мәселесінде де негізі бірінші кеңесім, мешіттерде барлығында ұстаздар бар. Намаз оқытылатын, намаз оқуды, тәлім алатын группалар бар, сабақ өтіледі оның барлығында. Бір уақыт тым болмағанда 7-сіне бір мезгіл мешітке келіп, намазыңызды, оқыватқан Құраныңызды түгендеп алуға кеңес беремін. Оқыған Құраныңыз ұстаздан өтсе, қатеңіз түзелсе, нұр болады. Намаз туралы сұрап аласыздар. Ал енді сауалға жауап берсем, намазда не деді? Бір нәрсені қателесіп кетсе, намаздағы қателіктер деген бап бар. Өте үлкен бап. Бүйтіп қателессе не болады, бүйтіп қателессе не болады деген. Бір ауыздан айтайын, намаздың парыздары, сүннеттері, уәжіптері деген бөлім бар.
парыздан қате кетсе намаз бұзылады, жоқ болады. Намаз басынан оқиды. Уәжіптен қате кетсе, оны сәжде саху жасауменен дұрыстайсыз. Сүннеттен қате кететін болса, еш нәрсе болмайды. Бірақ намазыңыздың сауабы келіп қалады. Намаздың амалдарын көріп алыңыз. Айтыңыз. Донор туралы әлемдік фатуа бар. Осыдан бір 10 жыл болып қалды шыққанына. Ол біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан да біраз жыл болып қалды бұл туралы фатуа шыққанына. Жалпы біреуге өзінің денесін беру туралы ғалымдарда фатуа KZ бабына кіріп, парақшаға, сайтқа кірсеңіздер көп сауалдарыңызды жауап табасыздар. Тағы да айтып кетейін. Дегенменен сіздерге қысқа айтатыным, бір адамның дене мүшесін екінші адамға беру үкімінде әдейі өліп қалатындай дене мүшесін беру дұрыс емес. Яғни біреулік дене мүшелер, мысалы жүрек беру деген сияқты. Екеулік болған мүшелер қатты зияны келмейтін, мысалы бауыр, бүйрек сияқты, бір құлақ сияқты, бір көз сияқты нәрселерді беруге болады деп рұқсат беріледі, бірақ ол ризалықпенен беріледі. Екінші нәрсе, өліп қалған адамның сондай дене мүшелері болса, алуға рұқсат беріледі, егер сол кісінің мәйіттің немесе өз өлмей тұрып рұқсаты болған болса, немесе мәйіт егелері рұқсат берілген болса деп айтылады. Ал енді басқа жануарлардың заттары болатын болса, адал жануарларды рұқсат беріледі, арам жануарларды рұқсат берілмейді. Дегенменен басқа вариант болмай өмірін сақтау сол менен шешіліп тұрса, ең соңғы нәрсе сол арам нәрсе рұқсат беріледі. Қан құю мәселесінде де сондай, өзге адамның қанын бір қанды екінші қанға сату дұрыс емес. Бірақ одан басқа менің жолым болмай тұр десе, амал жоқ, өмірі үшін сатып алады. Тағы сауал. Иә. Ассаламу Алейкум ассалам. Кентау медресесі деген медреседе мен басшымын. Кентау қаласында. Шәкәрім 92 деген адресте орналасқан. Біздің медреседе 170-180-ге жоқ шәкірт оқиды. Қазіргі таңда ұлдары бар, қыздары бар. Қабылдау Қазақстанның жан-жағынан келген. Ол қиыр шығыста да бар, батыстан да бар, орталықтан да бар, Қазақстан жан-жағынан бар. Қазақстанның бірақ қатты солтүстік жақтарынан өте аз, жоқтың қасы. Мен әдейі айттым да, Өскеменнен, Петропавлдан, Қостанайдан келген әрбір шәкірт ешқандай емтихансыз 27-де 4 қабылданады деген. 24-де 7. 24 сағат 7 күн, түн бәрі келіп бір ауыз сөз айту керек. Мен сіздер қуып жібергенше оқимын десе қабылдаймын. Қайтпайын деу керек та. Мен қуып жібергенше өзім қашып кетем емес. Қуып жібергенше кетші болды, құр жер айналайын десе, сол кезде кетем, оған дейін оқимын десе, мен қабылдаймын. Қалғандарға емтихан қыламыз. Ұлдарды, қыздарды, негізі ұлдарымыз 6-7 сыныптан жоғары аламыз, қыздар 9 сыныптан жоғары аламыз, қыздар мектеп оқымау керек. Колледж бір нәрсеге заочно тапсырып қойса болды. Барлығы 2 парадан жоғары құран білу керек. 2 парадан артық жоғары білу керек. Соларды қабылдаймыз. Солтүстікте өткені өте аз адамдар. Сол жерге біз қазір акция қылып қойғанбыз. Енді әр дүкен өзінің акциясы болады ғой, сол сияқты біздің медресенің акциясы бар, солтүстіктің азаматтарына акция. Ешқандай емтихансыз қабылдаймыз. Қазіргі кезде діни психология жайында өйткені көптеген қарама-қайшылықтар бар қазір діни психологияда ше. Өйткені көптеген имамдарға сұрақтар қойып жастар келіп ше. Мысалы ауырған өздері жастар невроз, қазір жастайынан сондай неше түрлі стресс, сондай ситуациялар шығарады. Имамдарға барып қойып, имамдар оған нақты сұрақтарға жауап бермейді. Психологқа барайын десе, психологтардың көбі сендер ондай не алмайды дейді.
сендердің білдерің осы Аллаға тақайтта соңында өлім жайланылар жайшылық қорқып сол жерге сауалыңыз білмеймін психологияны нақты түрін ажыратып осы арада түсіндіріп рахмет. Енді сауал қарапайым болғанменен жауабы қарапайым емес. Дін менен психологияны салыстырып айтып беріңіз десе, енді кемінде бір апта сабақ болу керек шығар. Өйткені өте қысқа айтатын болсақ, құрметті бауырлар, психология деген ол пән. Оның біздің дінімізде алатын тұсы да бар, алмайтын тұсы да бар. Ал енді ислам психологиясы деген сол психологияның ішінде бағыт та бар. Ол бағыт барынша сол исламдағы ақида фиққа қайшы болмаған нәрселерді алған. Сол дұрысырақ болады. Сол үшін психологияға қызған оқимын десеңіз, ислам психологиясына қарай қызық. Ең қысқа кеңесім. Ал енді бірнеше қателер бар дегендер нақты айтсаңыздар, оны түсіндіріп беремін. Айтыңыз. Мысалы қазір той бәйге деген сияқты жарыстар ұйымдастырылып ас беріліп жатыр. Сол жерге мысалы бәйгені алатын болсақ, осы жерге мысалы бір ат кіретін болса 30 мың теңге, жүлде қоры 250 мың теңге. Осы орайда пайда, яғни екі еселеніп жатыр. Бұл жердегі харам ба, адал ма? Жарыстардың бәрін айтайыншы мен. Жарыстардағы қаражат бәйгедегі ақша түсу харам ба, адал ма деп жатсыз ғой. Пайда өсім туралы айтып берсін. Қалай өсім болды? 30 мың теңге тігетті, 250 мың теңгеге бәйге бәйгеге сөйтіп тіге ма? Ат қосу үшін 30 мың бересіз. Жақсы. Құрметті бауырлар, жарыс және құмар мәселесін айтып кетейін. Барлық спорт, барлық ойындар, мысалы компьютер ойындары, түрлі жарыстары, ат, шабыс, қылыштасу, суға жүзу, ұшу, самолет, вертолет деген ойындардың барлығы. Екіншісі, спорт ойындарының барлығы. Асықтан бастап төбелеске шейін. Ақша жағын айтам, бірінші орында ақшаны егер сіз жарысқа қатысу үшін ақша тігіп, сол жиналған ақшадан ұтқан адамға береміз десе харам. Құмар болып саналады. Сіз жарысқа өзіңіз барсаңыз, бірақ ақшаны біреу тігетін болса, ал жарысыңдар мен осыны ұтқаным осыны беремін десе адал. Мысалы көкпарда бір адам өзі көкпар айтады да, соған салымдарды қояды, неше жыл. Жұрт оған көкпарға қатысу үшін ақша бермейді. Өзі келіп, атын алып келеді, баптап, сөйтіп жарысады. Сол алған ақшасы адал. Жарысып алған адал ақшасы. Егер оның бәрін адал істесе, анандай арам нәрселер істемесе, неше түрлі темір пайдаланып, көкпарда байлап, жіп пайдаланып, біреуге зияндық жеткізіп, біреудің көзін шұқып, атын зиян келтіріп дегендей сондай арамылық жасамай, адал күшпен барып, кәдімгі таласып, додаға түсіп алса, тапқан малы адал. Күресте де сол, шахматта да сол, ойында да сол, бәрінде біреу тіксе, сіз жарысқа қатысып алсаңыз болады. Бірақ сіз жарысқа қатысу үшін ақша тігіп, сол жиналған ақшаны жеңімпаз алады десе арам. Түсінікті ма? Ал екінші нәрсе, спорттағы көп нәрселер, оны көп имамдарымыз, ұстаздарымыз айтып кетті. Екінші бір адамның бетімен сабау, ұру арам болады. Бокс, сол өзі ұрып тебетін жаңа неше түрлі полный контакт карателер, ММА, басқалар. Бұның барлығы өзіңізді тәрбиелеу үшін, өзің спорт залға барып мен жігіт болайын, немесе әскерге дайындалып жатыр, отанын қорғайын деп дайындалсаңыз адал, қалғанның бәрі арам. Ана Хабибтің жасағаны да, Конор Макгрегордікі де, Макарондікі де, бермеше елдің қатысып жүргенінде барлығынікі дәл сол жарыстардың тапқан ақшасы да өзі де шариғатқа дұрыс келмейді. Шариғат одан тыс, сыртында не істесе өтеді. Қаза намаз, құрметті бауырлар, әрбір адам балиғат жасқа жеткеннен кейін намаз оқу міндет, ораза тұту міндет. Біздің Қазақстанда балиғат жасы сәл кешірақпыз. Біз солтүстікке таман тұрғаннан кейін біз жылы жақтардан өзгешеміз. Жылы жақтарда
қыздар 9 жасынан балиғатқа жетіп қалады. Ұлдар 11 жасынан балиғатқа жетеді. Бізде ондай емес негізі. О, қыздарымыз 12, 13, 14 жасынан былай қарайды. Сол үшін орта есеп Абу Ханифада 15 деген. Абу Ханифа масқарам. Енді біздің Қазақстан шірі 15-ке бара қоймайды. Сол 7-ші сыныптан жоғары қарай ғой, енді 6-шы, 7-ші сыныптан жоғары қарай. Дәл сол кезде балиғатқа жеткен болып саналады, шариғаттың үкімін айтып жатыр. Екінші дүние, намаз сол уақытта парыз болса, қаза болса, қазаңызды жинап оқу мойныңызда міндет болып саналады. О, жасыңыз 40-қа келіп, 30-ға, 50-ге келіп намаз оқысаңыз, сізге кеңесім бір кішкентай қойындап беріп аласыз. Тек қана парыз намаздардың бәрін күнбе күн, бір күнде пәлен намаз, пәлен ракағат деп есебін шығарасыз, жаныңызда калькулятор қойып немесе бір балаға есептетесіз. Менің пәлен жылдық намазым сана дейсіз. Сатыр күтір санап сізге береді. Пәлен қаласаңыз таң намазы, пәлен 5 уақыт намазды жанына число ракағаттармен жазып қойсаңыз болады. Таң намазын 200 ракағат қарызбын, 5 намазына 1000 ракағат қарызбын, пәлен ракағат қарызбын деп қарыздарын жазасыз да, осындай қадір күндері, бос уақыттарыңыз, бір жерге сапарлап барғанда бір жерде отырып қаласыз, мешітте күтіп қалдыңыз, біреудің үйінде күтіп қалдыңыз, уақыттарыңызды үнемдеп оқып, жинап құтылып алыңыз. Біліңіз, қарыз намаз, ол парыз намаз, ол нәпілден абзал. Нәпіл намаздан да абзал ол. Түнгі намазды мақтайды жұрттар. Ой, шіркін-ай, тахаджуд намазын оқыған адам ондай. Тахаджуд намазы мұндай. Енді сұмдықтың кереметі деп айтады, дұрыс. Бірақ біліңіз, парыз намазға сауабы жетпейді. 5 парыздың, бір парыздың сауабына жетпейді. Сондықтан парыз намаздан үлкен сауап нәрсе жоқ. Ал оның қаза болғаны да сауабы дәл сондай. Айт. İşlerden ayrıcadır. 5 parızın memlekesi Allah'ın şahına bahseder, niyet kuparat namıdır. Meyalan ustaz. Bugün sizin elinizde Allah razı olsun. Olsun şartlar düşünüp geçseniz. Kalay 5 parızlarında kremi, gene de buna bahsetler ve her türlü anlamda açıklıklarınız vardır. Ona kalanlar sayesinde. Sonra pesek. Құрметті бауырлар, умра және қажылық туралы мен негізі айтқанмын анық. Бірақ тағы да айтып кетейін, оның ешқандай әбестігі жоқ шығар. Қажылық деген 5 парыздың біреуі. Ол жылына бір-ақ рет келеді, оның белгіленген уақыты бар. Оған тек қана белгіленген мөлшерде ғана адамдар барады, шамасы жеткен адамға парыз. Шамасы жетпей біреу сізге сыйлық беріп жатса, баруыңызға болады, парызыңыздан құтыласыз. Қабыл болады, өзінің қабыл міндет емес. Соған шама жету міндет. Түсінікті ғой, иә? Сосын ол қажылыққа, қазір мысалы Рамазаннан кейін, айттан кейін 67 күннен кейін айт намаз болады, құрбан айт болады. Сол құрбан айт кезінде өтетін құлшылық ғибадаттар қажылық ғибадаттары деп аталады. Үлкен қажылық сол, нағыз қажылық сол. Сол жерге барып келген адамды қажы деп атайды. Ол қажы деп атау деген сөз ғылыми дәреже емес. Тағы да астын сызып айтамын, ғылыми дәреже емес қажылық деген. Сондықтан қажы деген кісі пәтуа бермейді. Қажыдан барып сұрап келейік деп одан пәтуа сұрамаңыз. Ары кетсе ол 20 күн барып келді. 20 күннің ішінде не біледі? 20 күн электрик оқыған адам доққа түсіп өледі. Дұрыс па? Бірінші нәмішкеден кейін өзі нәмішке болады. Сондықтан айтатыным, 20 күнде ол еш нәрсе бітіріп келген жоқ ол. Оның айтқанын істесеңіз, 20 күндік электриктің айтқанын істеген боласыз. Не болатынын өзіңіз білетін шығарсыз. Сосын айтатыным, қажы деп оны неге құрметтейді халық десе, баяғыда қажылыққа бару, қазірде сондай дейміз. Ол пеймет. Шыны керек ол пеймет. Біріншіден ақша төлейсің. Жол кірең бар, басқаң бар. Бірақ ол жерге әшейін бармайсың. Ол жерге барып, құр гостиницаға барып, жатып келсең, ол еш нәрсе болмайды. Қажылыққа бару деген ол жердегі әрбір умра жасау,
апаларымыз ше сол жерге барған жасы үлкен кісілер қазірде кеше хабарласып жатыр адамдар. Адамның көптігінен қазір қысылғаннан ана жерде жүре алмай құлап қалып дейді. Ол пейне дол өйткені. Өте ауыр денсаулыққа қатты әсер береді. Сондықтан соны сондай жерге жанын тігіп, малын тігіп, құлшылық етіп, барып сондай киелі жерді көріп қайтқаннан кейін біз оны біріншіден көрген пейнетіне бола қадірлейміз. Екінші қадірлейтін нәрсе білесіз ба? Қажы адам сояқтап жүргенде сұрабаңыз, бері келгенде емес. Біліңіз, сізге керемет лайфхак. Жоғалтып алмаңыз. Бір досыңыз, туысқаныңыз, бауырыңыз қажылыққа кетсе, сояқта жүргенде маған дұға қыл деп дұға сұрауды ұмытпаңыз. Өйткені қажы адам қажылығынан қайтқанға дейін кешірім сұраған адамның барлығының күнәсі кешіріледі. Бірінші орында сұрайтын нәрсеңіз мені Құдай кешірсін деп сұрағыңыз. Қажы адамнан сен қажылықта жүрсің ғой бауырым, пәленше ұлы түгеншені Аллахың күнәсін Құдай кешірсінші деп сұрашы деп айтсаңыз болды. Егер сол қажылықта жүрген адам, ей Құдайым, пәленшенің ұлы түгеншені, пәленшенің қызы түгеншені Аллахың күнәсін кешір десе, сіздің күнәңіз төгіліп түседі. Өзі де кешірім сұраса, күнәсі төгіліп түседі. Сондықтан біз қадірлейміз ондай кісіні. Сосын оны умраменен шатастырмаңыз. Умрашы адам деген мағынасы зияратшы деген сөз. Зияратшы ол ниеті дұрыс адам. Ол шынымен сол жердің киелілігін, ұлылығын білген, түсінген адам. Ол да құрметті адам. Бірақ оны қажы деп айтамаймыз біз. Қажы демейміз. Түсінікті ме? Ол умрашы адам. Ол зияратшы дейміз. Ол қажылыққа, Меккеге барып келген зияратшы кісі. Ол да ары кетсе 10 күн барып келеді, ол да пәтуа бермейді. Енді анау 20 күн еді ғой, 10 күн электрик оқыған электрик бұл енді. Ол бір ләмшкеге апармай сізді тоқтап жүретін адам. Сондықтан ол умраға барған адам пәтуа бермейді, түсініңіздер. Ол 40 бардың зорға жақтап келеді барса, егер нөлден бастаса. Бірақ біліңіз, оның бәрін қадірін түсіру емес. Зияратқа барған адамның сауабын айтып кетейінші, құрметті жақсылар. Тауап қылған кезінде, сол Қағбаны 7 рет айналып атқан кезде, сіз әрбір басқан 10 қадамға да, сол қадамға да 10 күнәңіз төгіледі. 10 сауап жазылады. Алланың алдында 10 дәрежеге көтерілесіз. Ойлаңыз, әрбір қадам үшін. Әрбір қадам үшін. Оның ең жоғарғы кругында, жоғарғы жерінде бір айналу шамаменен 1 километр, 2 километрдің жобасында. 1000 қадам жасайсыз. Ойлаңыз, сол күнәсі тап-таза болып төгіледі сол жерге барған адам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның алдына зияратқа барады. Сол кісінің мешіттің табаны тиген жерлерді көреді. Сол мешітте оқыған әрбір намаз пәлен есе сауап екен. Сол жерлердегі барып зиярат қылып, ораза тұтса, намаз оқыса, Құран оқыса, ол кісі сауапқа миллионер болып келеді. Сондықтан ол жердің жай зияратқа барғанының өзінің сауабы, ол жай сөз ғой, ол айтқан адамның сөзі құрсын деген сөз. Оған барған да арманға, бармаған да арманға. Ал енді қажылыққа барса, оған сөз жоқ. Қажылық деген ол, пайғамбарымыз сол үшін айтады. Хаджул мабрур, Алланың алдында жақсы деп қабыл болған қажылық дейді, оның ақысы жәннат. Ойласаңызшы, жәннат тірі жүргенде сізге Алла жәннатқа уәде беріп қояды. Қажылыққа бардың ба дейді, иә, сен жәннатқа барасың болды. Енді өмірге бері сояқта қайтып келгеннен кейін соған лайықты болып жүре білу керек енді қайтадан. Қажеке деп ночной клубта жүрмей, жаңағы қажеке деп той-томалақта әр қатынның белін қыспай, қажы деген сөзге лайықты бола білу керек.
Өйткені оның ақысы бөлек нәрсе. Сол үшін екеуін ажыратып алыңыз. Енді бір екі сауал. Как раз екі жігіт деген айтыңыз. Пайғамбарымыздың сүннет амалдары бар ғой. Соларды орындамасақ ертең ақыретте сұраламыз. Жақсы. Енді мамандыққа байланысты сұрақ келіп тұрғанымыз, ассалаумағалейкум. Сот-мед экспертиза жұмысы күнде не делінеді? Өйткені келген тұтқында өлім себебіне байланысты оны ашып көргенімізде мамандық. Екі сауал түсті. Біріншісі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннет амалдарын орындамаса не болады? Екіншісі, сот-мед экспертизаны моргте жұмыс жасау, немесе жаңағыдегі милицияда жұмыс жасап адамды сою, оның үкімі қандай? Құрметті бауырлар, біріншіден, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннеті деген сөздің мағынасы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды сахабалары соншалықты жақсы көрген, ол кісінің барлық қасиеттерін, дене мүшесін, жүріс-тұрысын, әдеттерін, амалдарын бәрін суреттеген, бәрін жаттаған. Соншалықты жаттаған, ойлаңызшы, жақсы көргенмен. Сіз кімді жақсы көресіз? Мүмкін анаңызды жақсы көрерсіз, е? Жақсы, көпшілік адам, енді 90% шығар, Құдай қаласа, жақсы көресіз. Ал жақсы көрсеңіз айтыңызшы, мамаңыздың қанша ақшасы бар? Білмейсіз. Санамағансыздар. Қызықпайсыз ғой өйткені. Жақсы көрем деп сөзбен айтасыз. Өйткені сізге тамақ пісіріп берсе жақсы бол. Сіздің қызметіңізге жараса жақсы бол. Қызметіңізге жарамай қалып, мынаны істемедің, ананы істемедің десе, ол жаман ол. Сондай ғой. Біз сөйтіп жақсы көреміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды сахабалар олай жақсы көрмеген. Пайғамбарымыздың 20-ға жуық ақшасы болған дейді, сақалы менен шашында. Шашы менен сақалында 20-ға жуық деп бір ғалымдар оның санын айтады, нақты 17-18 деп, 21 деп. Сол санын ғана айтады. Ойлаңызшы, шашы менен сақалындағы ақшасына шейін санын білген. Ол кісі қалай су ішеді, ол кісі қалай жүреді, қалай сөйлейді, түр әлпетінің қандай көрінісі бар, қызыл өңді болған, қара шашты болған, орта бойлы болған, қол алақандары жалпақ болған, иығы жалпақ болған, жүрсе тездететін, күлсе тек қана жымиятын, жұмсақ сөзді, көркем мінезді, аса сабырлы, кең пейілді, бәріне сөзін тауып жауапты, өте тілге шешен болған азамат деп сипаттай береді. Соншалықты әрбір нәрсесін жақсы көргені, кейбір сахабалар жүріп келе жатқан кезінде айтады бір сахабаның, Мединадан Меккеге кетіп бара жатқанда бір сахабаның артынан ердік дейді. Сөйтсек жұрттың салып қойған жолынан емес, бір бөлек жолдарға барып жүреді, сол жерге барып отырады. Сәл жүреді, тағы бір отырады. Сосын сұрадық дейді, шыдай алмайсыз. Неге мынандай жолмен жүрдіңіз? Мына жақта үлкен жол тұр. Ана жерлерде отырып жүрсіз, адам отыратын жер емес о жерлерде десе, баяғыда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы жерлерге демалатын, тура осы жолмен жүреді деп айтады. Сахабаларды пайғамбарымыз жақсы көргені сонша. Бір сахаба Меккеде жүрген кезінде пайғамбарымыз қай көшеден жүреді, тек сол көшемен жүреді екен. Қай көлеңкеге тоқтайды, тек қана сол көлеңкеге тоқтайды екен. Бір сахаба алдына қауын алып келіпті. Сол қауынды алып, пайғамбарымыз қауынды қалай жегенін ойланып тауамағаннан кейін, пайғамбарымыздың қалай қауын жегенін білмеймін деп садақаға берішіледі басқа. Соншалықты махаббат қойған, ойлаңызшы, пайғамбарға ұқсаймын, сол кісідей боламын деп махаббатының соншалықтысы. Пайғамбарымыздың сүннеті дегеніміз жолы деген сөз аудармасы. Не нәрселер пайғамбарымыздың жолына жатады? Сүннеттерінің ішінде фиқ амалдарында айтқан сөздері,
үндемеген амалдары, яғни біреулер бір іс істеп жатса, пайғамбарымыз куә болып тұрады соған. Үндемегені де сүннет болып жатады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның киген киімі, жүрісі, бұйрықтары, бір істі жасауының барлығы сүннет болып саналады. Бірақ шариғатымызда бөлінеді. Үкім алынатын сүннеттер бар, еліктейтін сүннеттер бар. Үкім алынатын сүннеттерді есептеп, пәлен деп есептеп қойған кейбір ғалымдар айтады, пайғамбарымыздың хадисі мыңдаған хадистер, оның санын бір Алла біледі. Өйткені 20 жыл бойы сөйлеген сөзі қанша сөз ғой, өте көп болды. Енді сол пайғамбарымыздың салып кеткен сара жолын жасау қандай болады? Қазіргі шариғатымызда шариғи амалдар бөлінеді. Мынандай амалдарға. Бұйрық екіге бөлінеді. Парыз және уәжіп болып бөлінеді. Одан кейін сүннет деген бар. Пайғамбарымыздың өзі бірде жасап, көбінесе жасап, кейде жасамай қойған амалдары сүннет болады. Шариғаттағы үкімі сүннет амалды жасасаңыз сауап болады, сүннет амалды жасамасаңыз сізге күнә болмайды. Шариғаттағы жауабы сол. Бірақ сүннет амалды жасамаған адам не болады десе, екі түрлі жауап. Егер сіз оны уақытыңыз болмағаннан, шамаңыз жетпегеннен жасамасаңыз, сізге проблема жоқ. Ал егер сіз оны жақтырмағаннан болса, жүрегіңізде бір ауырлық болса, сол сүннетке деген, онда сіздің иманыңызда қателік бар. Соны түзетпесеңіз, сіз иманда кәміл болмайсыз. Ал егер Құдай сақтасын сүннет амалын жек көріп жасамаса, онда ол кәпірге шығу ықтималы бар. Ол ауыр нәрсе. Енді Құдай сақтасын, исі мұсылман халық пайғамбарды сүймеймін деп айта алмайтын шығар. Ол енді жүрегінде мұсылмандығы жоқ, тіліммен мен мұсылманмын деген 200 адамның сөзі ғана шығар. Және де соңғы бір жауабымыз, моргте жұмыс жасайтын адамдар, суд мен экспертиза мәселесіне келсек, шариғатымызда ол нәрсенің халыққа, қоғамға маңызды орны болғаны үшін рұқсат беріледі шариғатта. Себебі бір адам дүниеден өтті. Ол дүниеден өткен адам не себептен дүниеден өтті? Мүмкін ол бір қылмыстың себебінен шығар. Мүмкін бір халыққа ауыр, жазылмайтын ба, жұқпалы ма, қатты ауруы бар болып өлді ма? Соны білу үшін медик ғалым оны ашып көреді. Мағынасы, мақсаты сол оның. Ол кісі жаңағыдегі бәрін ашқысы келетін, әшейін ерігіп отырып, бәрін соя бергісі келетін мамандық емес ол. Оның мойнында міндеті бар оның. Оның жазатын отчеты бар. Ол шындап келгенде де енді шын нәрседе. Оның өзінің қызметін адал орындамайтын адам Құдайдың алдында да, Алланың алдында да жауабын берсін. Бірақ орны шариғатта ол рұқсат етіледі. Өйткені ол дүниеден өткен адам мүмкін бір жұқпалы аурумен кеткен шығар. Ол ескерту болады. Немесе бір қылмыстың себебінен кетіп қалған шығар. Сондықтан оны да әшкере ашық жұрттар, мысалы, ой, пәленше өліп қалыпты ғой, десе, оны ашық көріп айтады, жоқ, бұл өлген жоқ, бұл өлтірілді деуі мүмкін. Сондықтан бұл нәрсе жаңағы мәйіт егелерінің ырзалығымен болады негізі шариғатымызда. Ал енді жаңағыдегі әртүрлі дерттер, егер мәйіт егесі емес, өкімет басшысының міндеті болып қалса да, мысалы енді бір қатты ауру тарқап жатыр, мынау адам соны тарқатуы мүмкін деген болса, ашық көріледі. Мәйіттің егесіне қаралынбайды бізде. Өйткені ол жерде қоғамның, бүкіл халықтың пайдасы тұрады. Бір адам емес, ол жерде миллиондаған адамның өмірі. Жауаптың қысқасы осы. Құрметті жақсылар. Сауал жауапта бірнеше мәселе бар. Біріншіден, мен осы сөзден кейін қорытамын. Сосын аздап демалып, реттеп, дәреттеріміз жаңартып алайық та, басқа бағдарламаларымыз бар, кәсіпі намаз, басқа деген дүниелеріміз. Енді, қорытып айтқым келмек болған дүниелер. Біріншіден, сауал жауап орны. Шариғатымызда сауал қою, ұят нәрселерді болсын, басқа нәрсе болсын, қоғамға қажетті нәрсе бірінші орында тұрады, біліп алыңыздар. Бүкіл көпшілікке қажетті нәрсе сіздің жеке басыңыздан да бірінші орында тұрады. Одан кейін өзіңіздің жеке басыңыздағы сауалдар болады.
Сосын сауалдарды іздеу орындары міндетті түрде ұялмаңыз. Халықта сөз бар сол үшін. Ұялған адам білімсіз қалады, ұялған адам қателікке душар болып өзінің болашағын, өзінің бақытын жіберіп қояды. Ұялмай сұрақ қойған адам өз бақытына жетеді. Сол үшін сұрағыңызды нақты, анық қоюды үйреніңіз. Халықтың алдында оның ұяты жоқ, сұрай біліңіз. Сіз білген нәрсені басқа білмеу мүмкін. Сіз сұрақ қойып жатқан нәрсе басқаның да көкейінде сұрақ болуы мүмкін. Бірақ біліңіз, екінші нәрсе, сұрақ қазіргі кездегі мұсылманның деңгейін көрсетеді. Осы сұрақтарға қарай уақытыменен өз басым мысалы мониторинг жасаймын. Қазіргі біздің намазхан адамдар қай жерге шейін жетті деп. Мысалы Инстаграмда да анда-санда отырып алып, әдейі сұрақ қойыңдар дейді. Жұрттарда шынымен ақ сұрақтары кейде мағыналы адамдар отырып қалады, әдемі сұрақтар болады. Ал кейде біреулер уағыз айтып деп сұрақ қояды, ол кісінің де мәнін түсінгің келеді. Ал кейбір кісілерде тіпті қорқынышты сұрақтар қояды. Мұрынды қай қолмен шығу керек деген сияқты. Сондықтан енді ол жаңадан дін үйренуші шығар. Өзі енді басқа жерді сұрайтын орны жоқ шығар деген үшін жауап береді. Бірақ біліңіздер, ескерту, маман ретінде сіздерге ескерту. Дін үйренемін десеңіз, мешіттердегі ұстаздардан, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан шыққан кітаптардан және сол кітаптарда міндетті түрде сараптамадан өткен деген белгісі болған кітаптардан ғана білім алыңыз. Сайттар, парақшаларға кірсеңіз де белгілі адамдарға ғана кіріңіз. Себебі дін бұл сіздің өміріңіз, бақытыңызбен болашағыңыз. Сіз соған қарай Құдайға жақындайсыз, Алламен байланысасыз. Ал енді дінді кім көрінгеннен үйренсеңіз, ғалымдарымыз айтады, сенің ақыретіңді ортаға қойып жатсың. Сол үшін ақыретіңізді абайласаңыз, дінді дұрыс жерден үйреніңіз деп кеңес бергім келеді. Дұға жасайық, дәретке реттеліңіздер. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илейк. Илахи Раббым, осындай ұлы жиындарда келген барлық азаматтардың Аллахым әрбір басқан қадамдарына сауап жазып күнәларын кешкейсін. Осы қол жайып отырған дүйім жұрттың барлығының, барлық біліп білмеген үлкенде кішіде күнәларын кешір. Өздеріне, ата-аналарына бұрын берген, қазір беріп жатқан, болашақта беретін барлық нығметтеріне шүкір етушілерден қылғайсың. Раббым Аллахым осындай киелі орындарда, осындай киелі күндер менен түндерде, ұлы айларда Аллахым қол жайып отырғандардың ішінде, дүниеден өткендер ағайындардың ішінде, жақындардың ішінде дүниеден өткен мұсылмандар болса, Аллахым соларды жарылқап, бүкіл күнәсін тап-таза пәк қылып, қабырын нұрландырғайсың. Раббым Аллахым осы қол жайып отырғандардың өздерінде, ағайын туыстарында, жақындарында, көршілерінде дерт сырқат науқастар болса, қандай да дерт сырқат болса да, Аллахым, сен дерттілердің шипасында сенен. Раббым Аллахым, сол дертті көрмегендей болып шипа табуын өзің нәсіп еткейсің. Және де тез шипа табуын жазғайсың. Раббым Аллахым, қол жайып отырғандардың бастарында қиыншылық, ауыртпашылық, аманаттар, бір сондай бір қиыншылықтар, қан қайғылар болса, соларға жеңілдік бермейсің. Раббым Аллахым, осындай ұлы түндерде қандай да бір дұға талапта болған әрбір азаматқа, қол жайып отырған әрбір жанның жүрегіндегі бізге айта алмай сеніменен ғана сыр болып отырған барлық дұғаларын өзің қабыл еткейсің. Раббым Аллахым, сен бізден міндет қылған амалдар арқылы біз сенен дұға тілеудеміз. Сен өзің уәде бергендей қабыл еткейсің. Өйткені Құраныңда айтқансың, менен сұраңдар, мен сендерді қабыл етемін. Ендеше біз сенен ғана сұраушымыз, сен ғана қабыл етушісің. Раббым Аллахым, елімізге тыныштық бер, жұртымызға амандық бер, исламға қуат бер, мұсылманға бірлік бер. Раббым Аллахым, осы Қазақстанға, елімізге, жұртымызға бақ береке бер. Ішкі сыртқы дұшпандардың барлығынан басымызды, жанымызды, малымызды, барымызды аман сақта. Раббым Аллахым,
дінімізге, елімізге қызмет қылып жүрген адамдардың қызметін адал қылғайсың, және оларды қабыл қылып, жанына жақсыларды жақын еткейсің, жамандарды жанынан қашық еткейсің, және де ұлы қазақтың даласын көркейтетін істерді маңдайына нәсіп еткейсің. Аллахым осы қол жайып отырған дүйім жұрттың дұғасын қабыл етіп, осы жердегі үлкен де кішінің барлығын күнәсін кешіріп, осы мешіттен шығып бара жатқанда анадан жаңа туылғандай ақ парақ болып кетуімізді нәсіп еткейсің. Уассалаллаху аля Мухаммадин ва алейхи ва сахбихи ва саллим. İnşallah hürmet cemaat ustaza yol verecek, yol açtırıyor orada hürmet cemaat. Ustaza diyor, hürmetimiz olsun, yol açtırıyor. Mына сұрақ қойып жүрсің ғой. Қазір мынау өшірейін. Алейкум ассалам. Мынау осы Қазір бір минут. Сауда саламат болыңыздар. Тағы да жолығамыз иншалла. Ассаламу алейкум.